Бұл F5i51 деген автомат коробка Hyundai 2.7 мотордан шешілген. Мінекей, бұл автомат коробканы біз сізге жіберуге дайынбыз. Салып тексеруіне 2 апта береміз. Сол 2 аптаның ішінде бұл коробканы тек қана салып тексересіз. 100% жұмыс істеуіне ешқандай кепілдік біз бермейміз. Біз сізге тек қана салып тексеру ретінде ғана бұл коробканы сатамыз. Ешқандай кепілдікті біз сізге бермейміз. Мінекей, қазір бұл жағын жақсылап көрсетем. Осы жерлерде датчиктер орналасқан. Әрбір датчикті сарсып көріңіз. Дәл сол ма, сол емес па? Мінекей, бұл селектор. Мінекей, осы жерде бір датчик. Осы жерде бір датчик. Және де осы жерде бір датчик. Мінекей, 1, 2, 3, 4. 4 датчик. Бұл жоғары бетінде орналасқан датчиктер. Тағы да қайталап айта кетейін. 100% жұмыс істеуіне ешқандай кепілдік жоқ. Бұл дегеніміз, бұл коробканы сіз аласыз, салып тексересіз. Бұл коробка жұмыс істеуі мүмкін, және де жұмыс істемеуі де мүмкін. Сонда мен сізге қайтадан тағы да ескертіп айтамын. Егер бұл коробка жұмыс істемесе, сіз жол тасмауында ақша жоғалтасыз, және салып орнату қызметінде ақшаны жоғалтасыз. Және де бізге қайтадан жіберуде ақшаны жоғалтасыз. Және де бұл коробканы салған бетте осы коробкада сәліктерін міндетті түрде ауыстыру керек. Тағы да қандай датчиктер бар осы жерде? Бұл жерде ешқандай датчик жоқ, тек қана осы жерде датчиктер орналасқан. Ал бұл жерлерінде тек қана мінекей осы жазу ғана бар. F5i51 деген жазу бар. Бұл коробканың атауы. F дегеніміз алдыңғы привод, бес дегеніміз бұл 5 сатылы коробка. Бұнымен болды, тағы да айта кететін ақпарат ешқандай жоқ. Ал коробканың әрбір жағын көрсеттім. Қандай да бір сұрақтар болса, нөмір бойынша сұрақтарыңызды айта кетесіз. Неге осындай коробка бар, осы коробканы жіберуге дайынмын.